Қайырлы күн баршаңызға. Бүгін сіздерге алмадан, яғни ранеткадан компоттың жасалу ең оңай тәсілімен бөлісетін боламын. Видеоны соңына шейін қарап, менмен бірге жасап көріңіздер. Ең алдымен жуып тазалап алған банкімізге қайнап тұрған, тарсылдап қайнап тұрған суымызды құйып, қақпағын жауып, 10-15 минутқа қойып қоямыз. Мен осылай стерилизовать етемін. Ең оңай тәсілі. 10-15 минуттан кейін банкымыздегі суымызды төгіп, үстіне теңге осылай ранеткаларымызды қалауыңызша саласыздар. Құрметті көрермендер, менің каналыма тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп, мені қолдап кетіңіздер. Менің каналымда көп деген пайдалы рецептер бар. Пайдаңызға жараса, жасап көріңіздер. Менің каналымда басқа да банка жабудың түрлі рецептері бар. Каналыма өтіп қарасаңыздар болады. Басқа да компот түрлерін дәл осы тәсілмен жауып көрсеңіздер болады. Ешқандай да банканы екі рет шайып, өздеріңізге осындай оңай тәсілмен жауып көріңіздер. Неге тарсылдап қайнап тұрған суымызды, қантымызды салтылғаннан кейін теңдей бөліп құямыз. Бетіне шейін толтырып құйып қажет. Бұл жерде менде 2 литрлік банка. Банкіге қанша мөлшерде қант ранетка кеткенін астына описание бөліміне жазып кететін боламын. Сол жерден қарап өтсеңіздер болады. Өздеріңіз көріп тұрғандай, жабылу жолы өте оңай. Тал осы тәсілмен сіздерде жауып көріңіздер. Ешқандай да компоттарыңыз атылмайды. Неке суымызды құйып болғаннан соң, қақпағын жақсылап бұрап жауып, өзіңізге ыңғайлы закрывашкамен. Кейін банкыңызды төмен қаратып, суы ағып тұрмаған қадағалап қарауыңыз қажет. Кейін видеода көріп тұрғаныңыздай банканы әрі-бері бұлғап, қанты еріген қарайсыз. Қанты міндетті түрде барлығы еру қажет. Қанты тез ериді, өйткені біздің суымыз қайнап тұр ыстық. Қалған банкілерімізді осылай жауып болғаннан кейін, банкілерімізді төңкеріп, бетін жылы нәрсемен, яғни сүлгімен өзімізге қалауыңызша жауып бір күн түнге қойып қоямыз. Кейін жылылығы кеткеннен кейін, кейін қарай төңкеріп, үйдің кез келген өзіңізге ыңғайлы жерге сақтауға болады. Неке біздің компоттарымыз дайын. Сіздерге рецепт ұнаса, пайдаларыңызға жараса, жасап көріңіздер. Сіздермен бірге болған Гүлдина, келесі кездескенше, сау болыңыздар.